Себебі адам норма мелатонин гормон бөлінеді. Мелатонин гормон. Ол қараңғыда және түнгі сағат 10-нан бастап бөлінеді. Егер сіз ұйықтамасаңыз, бөлме жарық болатын болса, өзіңіз ұйықтамаған кезде түнгі сағат 10-да. Иә. Экран бар ғой бәрібір. Мысалы, даладағы шамдың барлығы түседі ғой бөлмеге. Сол кезде организм жеткілікті түрде мелатонин алмайды. Ал мелатонин бүкіл организмдегі гормондарды реттейді. Қазір не үшін балалардың иммунитеті төмен? Себебі олар кешкі сағат 1-де, 12-де ұйықтайды. Соның нәтижесінде түнімен ұялы телефон көреді. Солай. Кеш ұйықтайды, таңертең кеш тұрады. Сондықтан көп балалар қазір ауру содан көп. Мысалы, алып қарайтын болсақ, түнгі сағат 12-де бала ұйықтады, баланың иммунитеті төмендеді. Ал біздің иммунитет төмендеген кезде аутоиммунды аурулар өршиді. Ал қант диабетінің бірінші типі аутоиммунды ауруларға жатады. Ауруханаға күнде қант диабетінің бірінші типімен балалар өте көп түседі. Сондықтан, егер балаңыздың сау, әдем болуын қаласаңыз, міндетті түрде түнгі сағат 10-да ұйықтату керек.